Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Армағайын эфирде сиқырлы асу бағдарламасы және де оның жүргізушімен Жеңіс Ибрагимов. Бағдарламаның бас серіктесі Eurasian Foods Corporation, Златые Горы, Шедевр және Три желания өнімдерімен. Дәмі баршамызға, пайдасы әрқайсымызға. Құрметті көрермендер, бүгінгі бізде қонақта әнші Ақылхан Әуелбеков. Сиқырлы ас үйімізге қош келдің. Ассалаумағалейкум. Қош көрдік. Көңіл күй. Тамаша. Жалпы жағдай. Әдемі. Шүкір. Ыстық тамақ дайындасақ. Ыстық тамақ, иә. Және қасына кішігірім салат дейсің ғой. Енді әйелсіз ердің сәні кірмейді ғой. Таныстыра кетсең. Ну, қатпарлы кәдімгі қамыр. Бешбармақ дайындаймыз ба? Ау, енді ет. Ет дегенде бет бар ма? Бет бар ма? Қазақ. Қояма. Тауықтың жұмыртқасы. Тауықтың, иә. Моцарелла ірімшігі. Ірімшігі, дәл өзі. Көріп тұрғандай. Қозы құйрық, иә. Қызанақ. Боялды. Пияз, қызанақ, иә. Керемет. Және де көк шөптер жиынтығы. Қызанақ, боялды. Боялды мен қызанақты жақсы жейсің. Денсаулыққа пайдалы. Ұзыз бола ма? Кедр жаңғағы дейді. Кедр жаңғағы. Керемет, керемет. Керемет. Бүгін бүгін тойымды бір кешкі астан ейтін боламыз ау деймін, иә? Дәл өз. Бас демеушіміз Eurasia Foods Corporation, Златые Горы, Шедевр және Три желания өнімдерімен ас үйге берекесін келтіреді, иә? Әр тамаққа сәнін дәмін келтіре біледі. Дәмді түскі аз дайындау үшін міндетті түрде кәсіби аспаз болудың қажет жоқ. Дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қажеті тек балғын, табиғи, әрі сапалы өнімдер керек. Три желания майонезі барлық үш сапаға ие. Нәтижесінде ең қарапайым рецепт кулинарлық шедеврге айналады. Біз өзімізде осал емеспіз. Три желания майонезі дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қырынып алайын ба? Три желания өнімін жаңа қаптамада қарсы алыңыз. Біз неден бастаймыз? Еттен бастайық. Бірінші. Уақытымыз біздің тығыз. Ендеше қазақ өзің айтпақшы, ет дегенде бет бар ма дейді. Еттен бастайық. Етімізді ашып, қазақтығымызды көрсетіп, қалған өнімдерін осы жабылған. Тамаша. Пленка дейді ғой. Стрейш деп атады, иә? Алып тастасақ. Уақытымыз тығыз болса әрине. Алып тастасақ, бірден сен алып тастай берсең, мен оғанға дейін. Жақсылап газ жақсам қосып. Осындай біздің керемет гриль табамыз бар. Табамызды қоя берейін. Асты қыза берсін, иә? Қыза берсін. Бірден етімізді тұздай берсек. Өзің білгендей. Етің ет енді үлкен кесек ата кепсің, етті аямапсың. Қазақ ақшаны еттен айыма. Иә. Ақылхан, өміріңде қандай өзгерістер болып жатыр? Қандай жобаларда жүрсің? Жалпы өнер. Майдандамыз. Өнер жолындамыз. Аллаға шүкір. Өнер жолы әуелі Алладан кейін осы ата-анамыздың жолын қуып. Ата-анам жалпы өнер адамдары. Анам дамбрист, домбырашы. Әкем баянист. Баян тартып. Баян тартып. Керемет. Сол 8 ұрпақ дүниеге алып келді. Аллаға шүкір. Соның ішінде әке шешемнің жолын қуған мен ғана. Маған бұйырыпты. Енді ол жолды көтеруді оңай емес, білесің, халықтың алдында. Шай жайды. Саңғыр уақыттар тұрай берсің, иә? Әңгімең аузында. Қолында жұмыс істеп, аузында жұмыс істеп, саңғыр уақыттар тұрай берсең, қозы қойыпты. Әңгімен жалғастыра бер. Сол өнер саласында тайтайлап келетқан жаған неміз бар. Тайтай басып, ағындап жүрсіз. Өнер жол білесің оңай емес. Кеде қиыншылығы да бар. Жалпы 2011-де қыран тобында болдым. Шеңіс Сықақ апамызбен 2 жылы жұмыс істеп, ол кісіден жерлесім, сырдың ұлуы.
Қызылорда. Қызылорда. Өзім сырдың серісімін. Жер жәннаты жаңа орған дейді. Естісіңіз болса. Сол жердің тумасымын. Ар жағында Машбек деген ауыл бар. Сол ауылдан болам. Сол Алматыға арман қуып 2009-да келіп. Содан бері осы арманның жетегінде жүріп келеміз. Өнер жолын қуып келе жатырмын дейсің ғой. Осы қазіргі кезде өзіңде қандай бір жаңалықтар болып жатыр, бір айтарлықтай жаңалық? Енді халыққа ең бірінші әрбір ісіміз жаңалығымыз күтеді ғой өнер адамдар. Осы үлкен жаңалығымның бірі Орда Базар 30-ға келіп жақында үйлендім. Керемет. Сол тойыма өз-өзіме бейнебаян түсірдім. Және сол өз-өзіме бейнебаян түсірдім. Сыйлық етті. Әрі халыққа. Сол тойда тұсауын кестім клиптің. Сыйлық өз-өзіме кішкене. Өз-өзіме. Енді клипті кішкене осы үйленуге қатысты енді кішкене. Өйткені той көйлегін көтеріп жүріп өлең айтам. Сол той көйлектің размеріндегі қыз іздеп жүрмін ғой былайша айтқанда сценарий бойынша. Сол көйлекті көтеріп жүріп әйтеуір себепші болды ма үйленіп кеттік қой. Көйлектің размерінде қыз тауып сырдың қызын алдық. Өзі қызылордан қызын. Сол бұл үлкен жаңалығым. Енді көбісі жасырады ғой. Бірақ ол нәрсені жасыра алмаймын. Жасыра алмаймын дейсің ғой. Несін жасырамын? Қуанышым. Мен көріп тұрғандай етімізді маринаттап алдық, тұз, бұрыш және осы тимьян жапырақтарын сеттім. Тимьян негізі кез келген көкөніс болмасын, осындай сиыр еті болмасын, әмбебап көкшіп қой. Тамаша, тамаша. Өстіп екі жағын бітіріп. Екі жағын жақсылап тұрып қуырып аламыз табамызда. Жетіп қалар деп ойлаймын. Жетіп қалар бұйрық. Енді не тұрамыз? Өзіңізде әптен ебіңіз бар екен. Енді бәрін бір табада қуыра береміз. Байқап тұрсың ба? Көкөністің сөлі етке сіңеді, еттің сөлі көкөніске сіңеді. Ал Ақылхан, өзің енді үйде асханаға кіріп, бір тамақ жасап, өзің бір жақсы көретін тамақ түрлері бар шығар. Енді жаңа айтып отырмыз. Кездер бола ма? Иә. Әрине. Ол енді жаңағы өзім 8 баламыз деп жатырмыз қой үйде. 8 ағайындымыз. Ең кішісің ба? Үйдің ең кенжесі? Ең үлкені әпкем бар, одан кейін мен. Үшінші. Ұлдардан үлкені. Ұлдардан. Бес ұл, үш қызы. Содан әкешім жұмыста күнде. Сөйтіп-сөйтіп үйретіп қойды. Өздерің тамақ ішіп, інілерің артында, қарындастарың. Зиян жоқ, Құдайға шүкір қазір пайдасын көріп жатыр. Әрине. Иә. Кеше ғана үйленіп асханаға жақындамағанымыз болмаса, оған дейін асханада жүргенбіз. Жігітке жеткен өрде аз деп атады ғой. Иә. Тамақтың неше түрін жасай білесің? Қамыр, ет, қарамайсың. Жалпы енді бәрін деп айта алмаймын. Ең бірінші жеңілінен бастасақ, жұмыртқадан бастасақ, сімлесін. Жұмыртқадан жақсы болады. Иә, оның өзі оңай емес. Иә, әрине. Біреулерге оңай көрінуі мүмкін, ол да бір өнер. Одан кейін макарон болды. Макарон. Одан кейін жаңағы картошка тамақ. Дейді ғой. Картошка. Картоп қуырасың. Картоп қуырамын. Сүйтіп жаңағы пловқа жақындадық кішкене. Палау жақсы көремін өзім. Біздің сөзімізді бөлдік. Етіміз жартылай дайын. Енді пешіміз қыздырып алдық алдын ала. 170 градуста, 180 градуста бола берсін. Етімізді пешке салып жіберсек. Саламыз. Кішкене жылу болсайын. Етіміз дайындала берсін. Саңырауғамызды пиязбен қуырып алдық. Кішкене қуырғаннан тұз қосамыз. Тұз қосып. Және де астын өшіре саламыз. Өзінің байытқан астығымен дайындала береді. Енді келесі кезекте біз салатымызға көше берсек. Баялдының. Өзіңе баялдының тапсырсам.
баялдың осындай біздің қырышымызбен сыртын толықтай ашып тастасаң, негізі баялдың адам ағзасына пайдасы өте зор ғой. Айтып отырсыз ғой, менделеевтің бүкіл кестесі осы баялда кездеседі деп. Ашып тастай берсең, шелегіміз астында қоқыс шелегіміз. Мен оғанға дейін қызанақты турай берейін. Қызанақты өзің білетін шығарсың, адам ағзасындағы жүрекке, қан тамырларына жаңағы пайдасы зор деп атады. Шалпы әрбір жемістің пайдасы бар деп ойлаймын. Өйткені оның бәрі осы сіз бен біз үшін ғой. Пайдасы өте зор дейсің ғой, кез келген көкөніс болмасын. Кез келген көкөністің әр көкөністің өзіндік пайдасы бар дейсің. Жақындығына отбасы болып жатсың енді. Қандай әсер дейсің? Әйелің осы үйге барғанда қандай тамақ жейтін шығар сен, қандай тамақ түрін жақсы көретінді? Енді мен ол кісіге алдында бірінші айтып қойғам. Менің ең бірінші қандай тамақ жақсы көретінімді біліп ал. Ақмаржаннан жақсылап тұрып қаласақ бірден дейді. Ақмаржандай көрші бар, шалқып тасқан ырысы бар деген. Жаңақорған өлкесінде сырдың терісіміз ғой енді, күріштің ортасында өскен. Қалай тұрай берем ба? Енді баялымызды ашық қойыпсын, біздің баялымызды жұқалап тұрау керек. Жұқаламыз тұрамас бұрын біз табамызды отқа қояйық. Біздің саңырауымыз дайын болып қалды. Табамызды отқа қоямыз, астына от қосып жіберейік. Және де осы қуырған саңырауықтарымызды бір ыдысқа салып тұрайық. Баялдына саған қалай тұрау керек екен көрсетіп жіберейін, сен ары қарай тұрай берсең. Қазір біздің саңырауығымыз жақсылап қуырылып алды. Сол баялдыны алып пышағың өткір болса пышақпен барынша жұқалап тұрау керек қой. Барынша жұқалап тұрап жіберсең. Мен қызанақты кесіп қойдым, моцарелла ірімшігін осылай. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Менің атым Раушан Бағданқызы, ұлттық медицина университетінің нутрициология кафедрасының оқытушысы боламын. Бүгінгі бағдарламада ұсынылған ас мәзіріне өз жеке пікірімді айтайын. Баялды өнімі дәрумендерге бай өнімдердің бірі болып табылады. Яғни Б тобының дәрумендері осы баялды өнімінде өте көп мөлшерде кездеседі. Баялды өнімінде кальций, магний, калий секілді минералдық элементтер кездеседі. Және де көп мамандар баялды өнімін асқазан ішек жолдары ауырған адамдарға тұтынуға кеңес береді. Баялды өнімінің тағы да бір қасиеті ол су процесін күшейтуге өте қабілетті болып келеді. Келесі бағдарламада кездескенше сау болыңыздар. Шәке, өзіңіз жалпы қай жақтың тумасысыз? Мен негізі Талдықорғанның тумасымын. Талдықорған. Жалайырмын. Жалайырсыз. Енді айтайын деп едім, жалайырсыз ба деп. Бүгінде өзіңіз байқап қарасаң, Еуропа тағамдарына саяхат шегіп біттік. Мейрамханаларға кішігірім болса, мейрамханалар орнында өзі Еуропа тағамдарына тапсырып бересің ба? Жалпы көбінесе сол барған жерде бір өзім жемеген тамақ жегім келіп тұрады. Көрейін деп. Дәмін көріп, немесе адам істеген адам істейді ғой. Әрине. Сол сияқты оның көбінесе барып тұрамыз ғой. Бір жерге қонаққа барсақ та оңтүстік өңірлерде білесіз, тамақтың отаны. Кеше ғана жақында ғана көршіміз Өзбекстанға Ташкенге барып қайттым. Ташкентке барып қайттым. Ташкент қаласына. Ол жаққа барсам, мен ең бірінші палау жеймін. Палау. Палауын жейсің. Палауын жеймін. Палауын жейсің.
Шаңа көбін жейм. О жағы енді еркектердің, білмейм, негізі ер адамның асы тәтті болады дейді, дәмді болады дейді. Бәрін, біз бәрін осамыз өткені. Шықандай ерінбейміз дейсі қой. Еканол деген. Нәрсен білмейміз біз. Болады. Бай алдына. Бұлай қарап тұрсан, осында қарапайым тәсілмен. Бірінші оңға, одан кейін жұмыртқаға маламыз. Одан кейін майымызға, қызып тұрған майымызға бай алдына екі жағынан қуырып аламыз, е? Екі жағынан қуырып алайық. Осы кенче егім өзің жақшы сейді. Үнемі. Қонақ болсын, бірінші болсын істеп қойды. Оңай, әрі дәм дейсі қой? Әрі дәм дейсі. Соңғы ретті өзіңіз оғаса, қандай дәмді түрі үйретін осы есіңізде қалған? Қандай тағам түрін жедіңіз? Жалпы, өзім жақсы үйретін ерекше Түркістан қаласында. Енді біреуге қызық емес шығар, бір әсіп деген асты білесі ба? Өзім жақсы көрем. Иә, шектің ішіне. Түркістанға барам. Соны жемеймін, өтпеймін ары қарай Қызылордаға. Өзім жақсы көрем. Міндетті түрде жеп кетем. Өйткені мен оңтүстік жаққа жүрген кезде бірінші есіме түсетін сол. Әсіп дейсің. Әсіп. Әсіп тағамы? Әсіп тағамы жақсы көрем жалпы. Әсіпті және палау дейміз ғой жаңа. Осы жақында жаңа Ташкентке бардым деп отырмын ғой. Сол кезде көрдім. Бір ерекше бір ресторан емес, бір қарапайым ғана. Сыртта болсын, жаңағы шатырдың ішінде болсын істейді ғой. Кішігірім. Кішігірім. Сондай жерін жеп көрейін деп. Бардым. Тамаша. Тамаша, иә. Шынымды айтсам, оны Алматыда жемеппін. Өйткені палау деген асты өзім жақсы көрем ерекше. Өзбек әкелерің. Байқағаным сізге осы өзіміздің жаңағы Шығыс Азия, осы көрші мемлекеттердің тағамдары ұнайды. Осы әсіп деп жатсың ғой? О, Түркістанның әсіпі несімен ерекшеленеді осы? Енді әсіпті ең бірінші осы маған қатты өткені бір ерекше дәмді болды сол әсіп. Содан кейін қатты әсіп жеп кеттім. Оған дейін қаншама бар жүріп, әуес болмағам. Иә. Тойға бардық жаңағы Түркістан қаласына. Жоқ, Түркістанның бір туған күніне ма концертке барып. Сонымен қарын ашып, түнде тамақ жемей ұйықтап қалам. Ертесіне жаңа сол жақтағы достарым келіп, мен сені бір жақсы жерге апарайын, көрдімін деп. Қарапайым ғана базардың ішіне апар, сол жердің нәсібін жедім. Сол кезде бір өте бір дәмді, әрі өзім ішін кішігірім жақсы көрем. Сол кезде маған қатты өтті, содан кейін мен ол дозымсыз ақ хабарласпай кіріп бара беремін. Бірден сол жерге. Бірден сол жерге. Ол білет мен сияққа баратынды. Табатын болса сол жерге. Әсіп деген негізі жаңағы менің білімі бойынша жаңағы қойдың, иә. Майлы шегі болады ғой. Майлы шегі. Соның ішінде ет, пияз, иә, күріштерді. Өзіміздің былай айтқанда шұжық қой, иә, шұжық. Бай алдымыз, майға пісіріп аламыз, бірден астына майлық төсеп қойдың, артық майын. Деме? Артық майын майлыққа сүйіп кетсін. Мен пешімізді өшіріп қойын. Өзіңгі негізі етті демалтып алу керек дейді ғой. Артық жаңағы сөлдері шығып, немесе өзіне қабылдап алу керек. Біздің бай алдымыз дайын болып қалды. Ол кісілерде демалады дейсіз ғой. Иә, олар демалады. Және де енді өзіңе осы сарымсақ тапсырсам. Майдалап. Сарымсақты барынша майдалап турап жерсең. Турамайық, ең дұрыс жолы үгіткіштен үге саламыз ғой деме, қалайсың? Үгіткіштен үге салайық осы бір табаққа. Осы жағынан үгітіп жерсең. Мен оғанға дейін. Міне, нағыз денсаулықтың иммунитетті көтеретін. Төрес. Есін жақсы көрмейміз. Бірақ денсаулық тұрғанда
Истинный шкандай. Азерез, скажи, птиц, мужик. Сойтас, не гизер. Пусть бадалом мусунган. Три желания. Майонезы. Осу майонезы. Әрбір сөзінде қолданатын бұл тірі желание ол. Yeah. Досым, бозым, менің бозым басқаға жүр қалаға қыдырып қайтуға тірі желанияң бар ма деп әзілдейм. Сөйтсем бұл кісілер... Осының ішіне майонезімізге сала берсең болады. Мен ас көкті барынша сақтап туырап. Майонезімізге сала алдым. Жеткілікті, рахмет. Артық заттарды алып тастаймыз. Енді жақсылап тұрып араластырып, өзіңді сезіп отқан шығарсың, ары қарай не болатын қандай. Жақсылап араластырып алдық және қуырған байалды моцарелла емшегімен қызанағымызды. Жақсылап тұрып ораймыз. Былай қарап түсіп майлы тамағы ортасына көкшеп саламыз. Біреуін көрсетіп жіберейін. Байалын жақсылап аламыз. Ішіне майонез, көкшеп және де сарымсақ салдық. Ішіне ірімшік. Ірімшік және осылай кесілген. Ой, тамаша. Негізі тойымды тамақ. Орай берсең, мен етіміз әрі тез-тез қолдам. Дайын болып қалған сияқты, енді етімізде. Дәмді түскі аз дайындау үшін міндетті түрде кәсіби аспаз болудың қажеті жоқ. Дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қажеті тек балғын, табиғи, әрі сапалы өнімдер керек. Три желания майонезі барлық үш сапаға ие. Нәтижесінде ең қарапайым рецепт кулинарлық шедеврге айналады. Три желания майонезі дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қырнып алайын ба? Три желания өнімін жаңа қаптамада қарсы алыңыз. Алда уақытта бір қандай жоспарларың бар? Ән жазасың ба, бейне баян сүресің ба? Жалпы қазіргі таңда сол ән жазу. Ән жазу ойда бар дейсің ғой. Жазып та жатырмын. Әлі жазып та жатырмын. Жазып та жатырмын. Бір енді қазіргі таңда тазатсаң әнші кетеді дейді ғой. Әнші көп дейді. Шынында да өзім жалпы додаға 2011 жылы осы қыран тобымен осы Алматы қаласына ең бірінші арман қуып келгенде 2011-де 2009-да келсем 2011-ге дейін жаңа кішкене қысқа жұмыстар істеп қаланы үйреніп дегендей Алматының 2 жыл жүріп қаппыз. Сөйтіп жүріп топ құру мақсат етіп топ құрған болатын жалпы өнер жолына оңтүстік Қазақстан облысы Жетісай қаласында өнер Жетісай гуманитарлық колледжін музыка факультетін бітірдім. Мен де баянистім жалпы. Әкем жолын қуып. Енді домбырақта жақсы тартатын шығарсың, е? Енді тартамыз, өзімізге жетеді. Жеткілікті. Ән жазып жатырмын, жоспарым. Және Құдай қаласа, осы кешегі соңғы бейнебаян түсірген бір жалғасы бар деген деп қойған тұғым жалпы. Енді ол бейнебаянды көрсеңіз, көйлекті көтеріп жүріп жаңа той көйлегін. Соңында мақсатыма жете алмай қалғам ол бейнебаянда. Соны енді мақсатына жеткізетін бір бейнебаян керек болып тұр. Екінші бөлімі. Иә, екінші бөлімі жалпы. Сол бұйырса сол жоспарда бар. Енді алдағы уақыттың еншісінде көріп жатарсыздар. Және осы Нұрлан Еспанов ағамызды білесіз.
соксмен дуэту марет. Соксмен пине вайанта алдын жоспарлагамыз негиз. Кишкене күндө жылмай кетти. Күннүн арты сууп, сомен жоспарымыз кишкене жүзөгө аспай калган жагдай бар. Биз энди камырыбызды пісирип алабыз. Биринчи анама жасап берем, сосын жарыма жасап. Дұрыс қой, дұрыс. Биринчи атаңа разы болса, қалған бәрі. Ал құрметті көрермендер, біздің салатымыз дайын болып қалды. Етімізді пешімізге жөнелттік. Қамыр пісе, екінші тамағымыз дайын болады. Ал сіздермен біз сәл уақыттан қайтан жолығатын боламыз. Алдымен сыйыр етін тұздап, тимиан жапырақтармен және аздап сұйық маймен маринаттап аламыз. Дайын болған кезде гриль табаға қуырамыз. Қатарынан ұсақталып туралған қозы құйрық саңырауғылағын және пиязды салып қуырып алсаңыз болады. Әрі қарай етті табадан түсіріп, 180 градуста қыздырылған пеште 15 минут пісіріп аламыз. Қатпарлы қамырды жайып, етті пештен алып, қамырға ораймыз да, үстіне жұмыртқаның сарысымен бояп, пешке қайта 10 минутқа саламыз. Тағамымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын. Алдымен баялдыны бөлмей, жалпақ күйінде турап, ұн мен жұмыртқаға аунатамыз да, сұйық майға қуырамыз. Дайын болған кезде майонезге сарымсақ пен аскөк қосылған тұздықты баялдыға жағып, туралған қызанақ пен моцарелла ірімшігін салып ораймыз. Әртүрлі аскөк пен әрлесеңіз болады. Тағамымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын. Құрметті көрермендер, біздің етіміз дайын болып қалды. Етіміз дайын болғанша біз салатымыз сала береге. Салатымыз сала берсек, әдемілеп жан-жағын өстіп қойып. Салатымыз салып. Сәнін кіргізіп дейсіз қой. Иә, үстіне кедір жаңғағы. Тамаша. Келіп қалған екесін бағдарламамызға бір қонақ кәде. Өзімен. Қонақ кәде. Енді әдем бір әнші қап берсең. Кешікпей келем деген. Аңсаған бақытың сияқтанып, ай туып келеді қияқтанып, жол жаққа қараймын сен жоқсың арайлым. Кешікпей келем деп ең, мен тұрмын елеңдеумен деген екен. Иә, ол керемет. Ал енді астында мен көрейік, бірге көрейік. Өзің бірінші көріп берсең. Одан кейін, біз көріп жатамын. Біз көріміз ғой. Саңғырлығынан тамаша. Үйлесімнен негізі. Өте тамаша. Тал деп бәрін жеп құрсын жаму ол. Үйге салып беріп жеп. Салатымыздан көрсең. Жаңа арақтен ет болмасын. Иә. Шетіне алып қойық. Кішкене құрғақ болады десең. Жаңа тұздықтар болады неше түрлі. Песто тұздығы болсын, басқа тұздықтар болсын. Тамаша. Өте дәмді. Керемет. Негізі қызығып кеттім, өзімде дәмім көрсін. Көріңіз. Дәмін көріп жіберейік етіміз. Етімізді бір 10 минут пісіріп алдық қой пеште. Соның арқасында жұмсақ болды. Саңырауғы. Жәнеде. Баялды қызанақ. Осы сиқырлы ас үйіне келем деп тамақ ішпей келгем.
Алхан, өзіңе рахмет, бүгінгі біздің бағдарламыза уақытыңды бөліп келіп, осындай кереметте ас дайындап. Сіздерге де рахмет. Үлкен. Болашақта табыс тілеймін. Арқашан өрлей бер. Енді осы біздің сені құр қол жібермейміз. Бағдарламамыз ұсынған осындай кішкен саған сыйлығымыз бар, қоржын. Ой, тамаша. Рахмет. Қабыл алып. Әйелің қолын қолын болды. Үйге барып, жарыңмен, жарыңа беріп, жарың саған кереметтей тағам түрлерін жасап берсін. Тамаша. Сіздерге рахмет көп-көп. Шақырғандарыңыз рахмет. Әрқашан дайымыз. Келуге. Көп рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Аман болыңыздар. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенге дейін сау саламатта болыңыздар. Кетчуптері, тұздықтары мен майонездері жақындарымыз үшін дайындаймыз.